барлықтарыңызға сәлем алтыншы сабақтың үй жұмысын сіздерге бере кетейін бірінші тапсырманы орындаймыз әдеттегідей бізде кроссворд берілген мына суреттердің қасында ә, цифрланған соларды қараймыз да мысалы ә, бізде бір деп тұр иә бірде, бірде картаның суреті бар ол яғни мәп Клус ә, акрос дегеніміз білеміз ә, яғни жанға қарай горизонтально подсказкалар а, клоз даун төмен қарайғы подсказкалар өте оңай тапсырма а, енді екінші тапсырманы да жүрек, бізде бұл жерде this that these, those деген сілтеу есімдіктерін қойып шығуымыз керек бос орындарға мысалы қараңыздар ненің ішінде дүкенің ішінде жүр those are $10 дейді аналар он доллар тұрады дейді T-shirts деп өзі футболкалар дәл сол сияқты қалғандарын бәрін жазып шығыңыздар мына жерде бізде сөйлемдер берілген соларды дұрыс ретімен қойып шығуларыңыз керек одан кейін біз әдеттегідей бір листенинг орындаймыз суретте берілген а, тыңдаған кезде сіздер қайсы затты бірінші айтты яғни ә, рет ретімен жазып шығуларыңыз керек біріншісі мысалы картаны ә, айтты ма немесе ойыншықты айтты ма сол сияқты бір екі үш төртте белгілеп шығасыздар ә, содан кейін ә, екінші тапсырманы ананы қайтадан тыңдағаннан кейін мына ә, тапсырманы орындайсыздар мінекей ә, төрт ә, сөйлем берілген соның дұрыс жауаптарын белгілеп шығасыздар содан кейін ә, ә, әдеттегідей мынау сөздердің бәрін жазып жаттап аласыздар алтыншы ә, сабақтың тапсырмалары осындай сәттілік орындаңыздар